Сәлем, достар, эфирде Репост бағдарламасы. Сіздермен бірге Назым Қайрат. Әлеметтік желдегі ақпараттарға шолуымызды бастайық. Антрополог Алексей Нечеволода Құмсай қорымынан табылған адам сүйегінің бет бейнесінің кескіндемесін жасап шықты. Оның сөзінше, бұл ари тайпасының немесе андрановидтердің өкілі болуы мүмкін. Ғалым жерленген адамның бойы 2 метрге дейін жеткен, жасы 50-де болған. Шамамен 5000 жыл бұрын өмір сүрген. Зерттеу қорытындысына сәйкес, оны қазақтың арғы атасы аталық тізбегі арқылы таралатын хромосомаға жатқызуға болады. Мұндай генетикалық сипаттағы адамдар қазір солтүстік және батыс Еуропада кеңінен таралған. Ал оның ұрпақтарының біразы қазір түркі халықтарының арасында өмір сүріп жатыр дейді. Желі қолданушылары бұл суретті әбден талқыға салып, біздің ата-бабамыздың түрі бұндай болмаған шығар. Біздікі монголоид тұқтыр ғой, ал мына орыстарға көбірек келеді деп антропологтың еңбегін жоққа шығаруда. Қой, мына түр қазақтық емес, викингтердің түрі ғой. Қазақ сары көзі көк болған дейді ғой. Қаншама шапқыншылықты көрген соң түр өзгереді. Қалмақ, жоңғар жауынгерлері қазақтың ауылын жаулап алған, қыздарын әйелдікке алған соң өзгерген ғой. Мүмкін осындай болған шығар. Не десек те, антрополог бұл мәліметті ауадан алған жоқ. Бәрі қорымға жүргізілген радиокөміртекті талдаудың нәтижесінде анықталыпты. Бірнеше күн бұрын рейдтік шаралар барысында полиция қызметкерлері Глубокой ауданындағы Тарханка ауылының маңынан аюды атып алған адамды анықтады. Ол Өскемен қаласының 51 жастағы тұрғыны болып шықты. Облыстық полиция департаменті баспасөз қызметінің мәліметінше, күдікті аңның етін жеке пайдалану үшін алған екен. Ал ақша табу үшін аюдың табанын тастамай сақтап жүрген. Аталған факті бойынша Қылмыстық кодекстің 337-ші бабы заңсыз аң аулау фактісіне сәйкес сотқа дейінгі тергеу амалдары басталды. Қазіргі уақытта келтірілген шығын сомасы анықталуда. Осы баптың санкциясымен 3 жылға дейінгі мерзімде бас бостандығынан айыру жазасы көзделген, деді Шығыс Қазақстан облысы полиция департаментінің бастығы Сағат Мәдиев. Алматыда ақылы көлік тұрағын тегін түрде пайдалана алатын азаматтардың қатар артпақ. Мұндай жеңілдік енді басқа мемлекеттің аумағындағы жауынгерлік іс-қимыл ардагерлеріне, мүгедек баланың ресми өкілдеріне, яғни ата-аналарына, алтын алқа және күміс алқа иегерлеріне, Семей ядролық полигонынан зардап шеккен азаматтарға берілмек. Оқырмандар бұған мұндай жеңілдікті жалғыз басты аналар мен жетімдерге де қарастыру қажет. Ақылы тұрақтардың болмағаны тіптен жақсы. Салықты сонда не үшін төлейміз? Бұрынғыдай бәрі тегін болу керек, деп пікір білдірген. 2050 жылға қарай Индонезия астанасы су астында қалуы мүмкін. Ұлттық зерттеу және инновациялар агенттігі осылай деп мәлімдеді. Мамандардың айтуынша, егер жаһандық жылынудың салдарын азайту үшін қажетті шара қабылданбаса, қаланың кем дегенде 25%-ін су басуы ықтимал. Антарктида, Гренландия және Гималайдағы мұздықтар күн өткен сайын біртіндеп еріп жатыр. Ал бұл өз кезеңінде мұхит деңгейін жоғарылатып, жағалау аймағына қауіп төндіреді. Багор ауыл шаруашылығы университеті жүргізген соңғы зерттеулердің нәтижесі 2019-2020 жылдары Джакартаның кей аудандарында су деңгейі 1,8-ден 10,7 сантиметрге көтерілгенін анықтады. Бұған қала тұрғындарының жер асты суын көп мөлшерде қолдануы себеп болған. Салдарынан жерде бос кеңістіктер пайда болып, топырақтың отыруына әкелген. Ғылыми мақалада тіптен ақш президенті Джо Байденнің өзі шілде айында Индонезияға ел астанасын 10 жыл ішінде басқа қалаға ауыстыру керектігін айтқаны жазылған. Жаһандық жылынуға тосқауыл қояйық деп 190 ел Париж келісіміне де қол қойған еді. Бұған сәйкес әр ел өз климатының температурасын 1,5-2 градустан асып кетпеуін қадағалау шарт. Индонезиядағы жағдайға байланысты шетелдік ғалымдар қатты алаңдаушылық танытып отыр. Бірақ индонезиялықтар әлі астаналарын ауыстырмағанына, бұған қарсы бір амал ойластырмағанына қарағанда, оларға бұл аса бір маңызды емес сыңайлы. Жапондар таң қалдырудан жалықпайды. Келесі айда Сикоку ауданында пойызда, автобуста бола алатын әлемдегі ең бірінші трансформер қоғамдық көлігі іске қосылмақ. Сыйымдылығы 23 адамды құрайды. Үш қаланың арасында қатынап тұрады. Жергілікті билік осы арқылы пандемия кезінде елге келе алмай қалған туристерді тартамыз, Жапонияға деген қызығушылықтарын арттырамыз деп отыр. Менде әзірге осы. Желіде белсенділік танытып, қызықты актуалды тақырыптарға пост жазып тұрыңыздар. Біздің көрсетіп қалуымыз әбден мүмкін. Қайта қауышқанша.